Шотландия жағалауында мұнай шығаратын платформа қайраңда қалды. Оқыс оқиға оны Норвегиядан Мальтаға тасымалдау кезінде болған. Күшті дауыл буксирден ажырап қалған 17 000 тонналық кешенді жағалауға қарай алып кеткен. Жапа шеккендер жоқ, өйткені онда адам болмаған, алайда платформаға 280 тонна дизель отыны тиелген екен. Күшті толқындардың әсерімен ол жартасқа балып соғылып жатыр. Дер кезінде шара қолданбаса, оның соңы экологиялық апатқа ұласуы мүмкін. Мамандар отын суға жайылып кетпес үшін тиісті шаралар қабылдап, жақын маңайдағы жағажайды уақытша жауып тастаған.